Түсіңізде жеміс жидек көру, сәттілік пен табыстың белгісі түсінде жеміс көрген адам өзіне қажеттіні алат деген не жетет деген сөз. Бұл символды көрген байлар мен кедейлер өзінің материалдық жағдайын жақсарта алады. Сары түсті жемістер ауру адамның жуырда аяғына тік тұрып кететінінен хабар береді. Екінші жартысы жоқтар жуық арада сүйгендерін кезіктіріп, баласы жоқтар балалы болады деген сөз. Бақшада өсіп тұрған жемістер жылдар бойы жақсылық пен сәттіліктің сізге серік болатынын айтады. Сонымен қатар, бұл ғашықтардың арасында романтикалық кезеңнің шарықтайтынын білдіреді екен. Піскен жеміс жидектер жақсылықтың нышаны. Бірақ, сырты бүтін іші құрттаған жемістерді көрген адам сақ болуы керек. Ол адамның өңінде тығырыққа тіреліп, қиындыққа тап болатынын білдіреді. Сонымен бірге түсте алма кіруге байланысты түрлі түс жорушылар өз болжамдарын айтып кеткен. Осыған орай назарларыңызға түске алма кіргенге қатысты жорамалдарды ұсынамыз. Түсіңізде алма жеу өзіңізге ұнайтын адамға жақындау деген мағынаны білдіреді. Ал түсіңізде көп алма көру, онда өмірлік серігіңізді бірнеше адамның ішінен таңдайсыз деген сөз. Егер түсіңізде кірген алмада құрт жүрсе, онда екінші жартыңыз сіздің көзіңізге шөп салады деген сөз, және ол серігіңіздің жұмысты сылтауратып, сізге көңіл бөлмеуі салдарынан орын алуы мүмкін. Алма ағашын сілкілеп, одан түскен алманы жинау, ол жұбыны сізден басқа да адаммен жыныстық қатынасқа түскісі келеді деген мағынаны білдіреді. Ванганың түс жорамалы Ванганың түс жорамалына сәйкес, алма тек жақсылықтың белгісі екен. Оның пайымдауынша, егер түсіңізде алма көрсеңіз, онда өмірлік табысқа кенелесіз деген сөз. Алма ағашында өсіп тұрған алма көру, отбасылық жағдайыңыздың жақсарту, үйде береке мен тыныштықтың орнауының белгісі. Ванга түсіңізде алманы жұлып алуды, Тауратқа сай жорыған. Оның ойынша алма Эден бағындағы алма ағашы сияқты жақсылықтың не жамандықтың белгісі болуы мүмкін. Ванга сонымен бірге түсте алма жинау өміріңізде білімді ұштау деген мағынаны білдіреді деген. Мәселен түсінде алма жинап жүргенін көрген адам сияқы немесе қандай да бір марапат алып, мансабында одан да биікке көтерілуі мүмкін. Миллердің түс жорамалы бойынша түске қызыл алма кірсе нені білдіреді? Миллердің пікірінше, түске қызыл алма кіру ол табыс пен молшылықтың белгісі екен. Алма неғұрлым піскен әрі дәмді болса, түс көруші адам соғұрлым табысты болады деген сөз. Миллердің түс жорамалы мынадай: түсіңізге піскен әрі нәрлі алмалар кірсе, онда көп ұзамай табысқа жетесіз. Өз еңбегіңіздің жемісін көріп, өмірден ләззат алатын боласыз. Егер алмада құрт жүрсе, онда әр қадамыңызды абайлап басқан жөн. Демек сізді алдағы уақытта түсініспеушіліктер мен сізге қатысты өсек аян күтіп тұр. Ол өз кезегінде сіздің әлеуметтік мәртебеңіз мен ар ожданыңызға нұқсан келтіруі мүмкін. Түсіңізде шіріп кеткен алма көруде жақсылықтың белгісі емес. Олар сөзге келіп қалудың, ұрыс керістің белгісі. Лофтың түс жорамалы бойынша түсіңізге піскен әрі дәмді алма кірсе, ол жақсылықтың белгісі. Мұндай алма жаңа танысу, өмірдің жаңа кезеңі мен өзіңіздің көңіл күйіңіздің жақсы болуының белгісі болуы ықтимал. Егер алма неғұрлым тәтті әрі піскен болса, онда түс көруші адам өз мақсатына жету үшін барын салады деген сөз.